Көлік салығын төлемегендер жүгін ұстап жаяу қалады. Алматылық автокөлік иелерінің салыққа берешегі 5 миллиард теңгеге жеткен. Қалалық полиция жеке сот орындаушылардың өңірлік палатасымен бірлесе борышкер жедел алдын алу іс-шарасын өткізуге кірісті. Жауаптылар дерегінше салық үшін белшеден берешек болғандар арасында анау-мынау емес Porsche Cayenne, Toyota Land Cruiser, санаты супер саналатын Mercedes-Benz мінгендерде бар болып шықты. Алматылық полицейлер мегаполис жүргізушілерін қатаң тексеруге кірісті. Себебі шаһарда борышкер іс-шарасы өтіп жатыр. Оның барысында салықтан жалтарып, айыппұл төлемей жүрген жүгенсіз жүргізушілер анықталады. Көліктің атына төлемеген қанша штрафымыз бар? Бізде қазір қорғау деген база бар, сол қорғау базасы бойынша төленбеген әкімшілік бұзушылық туралы айыппұлдарымыз бар екен, сол бойынша қазір ДГД-нің қызметкерлері бар, частный судебный исполнительдердің қызметкерлері бар, солар бойынша қазір отработка жүріп жатыр, ОПН борышкер деген. Мемлекеттік кірістер департаментінің мәліметінше Алматы қаласы бойынша көлік салығы бүгінгі күні 5 миллиард теңгеге жеткен. Оның 1,5 миллиарды соңғы жылдағы өтелмеген салық сомасы. Алматы қаласы бойынша көлік салығы бойынша қарыз бүгінгі күні 4 миллиард 900 миллионды құрап отыр. Бұл 55 мың салық төлеуші бойынша қарыз. Осы қарызды өндіру мақсатында бірлескен шаралар жүргізілуде. Мамандардың айтуынша аталған іс-шара оң нәтижесін беруі тиіс. Шара басталған бір аптаның ішінде қала бюджетіне 10 миллион теңге салық түсіп, 30 шақты автокөлік айып тұрағына жеткізілген. Бүгінгі күні осы шаралар нәтижесінде бір аптаның ішінде 80-нен астам көлік тоқтатылып, оның 50-і тоқтатқан жерде салықтарын төлеп тастады. 30 автокөлік айыппұл тұрағына жіберілді. Бюджетке осы бір аптаның ішінде 10 миллион теңге қарыздар түсті. Ал темір тұлпар тізгіндегендер салық төлеуден жалтармаймыз дейді, бірақ кейде қаражаттан қиналып қалатын айтады. Оның үстіне ара-тұра келіп тұратын айыппұлдар да бар. Өткені қазір жағдай қиындап кетті бізде. Өткені өзім таксовать етем, жұмыс жоқ, жұмыста зарплата жетпейді, кредиттарымыз бар, өзіміз алған, оны ешкім кінәлі емес қой, бірақ оған. Оны штрафқа түсеміз, машина сынады, машинаға саламыз, оны штрафқа жетпей қалады. Солай қалып жатыр да, оның бәрі сөйтіп жиналады. Алматы қаласы мемлекеттік кірістер департаменті автокөлік иелеріне айыппұл мен салықты уақытымен төлеуге кеңес береді. Олай болмаған жағдайда өтелмеген қарыздың әр күніне өсімпұл қосылып, сот орындаушының шығындарын өтеуге міндеттеледі. Сонымен қатар, айыппұл автотұрақтарына әрбір күнге қызмет үшін ақысын төлеу керек болады. Осыған байланысты салық төлеушілерді салықтарды уақытылы төлеуге шақырамын. Өтелмеген салық берешегіңізді Салут Азамат мобильді қосымшасының көмегімен тексеруге болады. Сондай-ақ ресми www.kgd.kz сайты да жұмыс істеп тұр. Олжас Омарбек, Жасұлан Өмірзақов, Атамекен бизнес арнасы, Алматыдан.